Сәлеметсіздер ме, YouTube арнасының көрермендері, қалдарыңыз қалай, денсаулықтарыңыз жақсы ма? Осы мен бүгін олеандр гүлін түсірмекшімін. Бұл олеандр гүлі бөлме гүлдеріне жатады. Бәрі бөлмесіне егеді, бөлме гүлі қылып. Мен бұны көбейту үшін далаға огородыма егіп қойғанмын. Бүгін огород жинап жатырып, осыларды көшіріп сіздерге көрсетейін дегенмін. Бұны көбейту үшін негізінде далаға еккенмін. Мына жерде бұның өзінің ешнәрсе жоқ жерде тамыры бар. Өзінің главный тамыры бар. Бір осындай ұзын болған, біреу осылай ұзын болған. Мен оны көктемде былай осы жерге егіп, нені сабағын осылай ұзын қылып жерге көміп қойғанмын. Мынандай қылып. Мына осылай. Содан ол жерден осындай не қылып шықты. Буындарынан мынандай гүлдер шықты. Қазір осыларды қазып, мынандай орталарында несі жатыр ғой, бұтағы, ұзын бір бұтақ жатыр. Соны былай бөлем, осылай бөліп-бөліп жеке-жеке горшоктарға егемін. Қазір көрсететін боламын, қазамын. Өзім жалғыз болғандықтан қазір тоқтатып тұрам. Қазған кезде көрсететін боламын.